Жекешелендіру қарқынды жүруде сатуға ұсынылған 295 нысан саны әзірге 305 ке жеткен. Ал осы уақытқа дейін сатылған 43 нысаннан түскен пайда көлемі 1 млрд 339 млн теңгені құрап отыр жекешелендірудің алғашқы нәтижелері де бар ағымдағы жылы бәсекелестік ортаға ұсынылатын сандардың саны 295-тен 305-ке дейін ұлғайған тіпті сату кестесінде өзгерістер байқалады бұның басты себебі активтерге қызығушылық артқан на сегодняшний день продано 43 объекта Қыркүйек айының басындағы жағдай бойынша 43 нысан сатылды. Тамыз айында 24 нысан жекешелендірілді. Жекешелендірудің екінші кезеңі басталғаннан бері республикалық меншік бойынша 1 нысан, коммуналдық меншік бойынша 17 нысан, холдингтер бойынша 8, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар бойынша 18 нысан сатылды. Бүгінгі таңда сатылының жалпы сомасы 1 339 000 теңгені құрады. Бұл бастапқыдан 1,135 артық ал еншілес ұлттық компанияларды сатуға шығаратын самұрық қазына кейін сандарға өзіндік талап қойған қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы активтері электрондық конкурс тәсілдермен сатылады және сату кезінде негізгі кәсіпті және жұмыс орындарын сақтап қалу басты міндетке кірмек өзге компанияларға талап қажет болмайды олар электронды аукцион арқылы сатылады дейді самұрық қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасының хотела бы обратить қазақстан республикасының қаржы министрлігінің мемлекеттік мүлік комитетінің сайтында сатылатын нысандар туралы ақпарат үнемі жаңартылып жатыр қор мүдделі инвесторлар арасында белсенді түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отыр бағдарлама үшін арнайы ашылған колл орталық жұмыс істейді активтерді сатып аламын деушілер хабарласып толық ақпарат ала алады сонымен қатар жекешелендірудің ашықтығын қамтамасыз ету үшін самұрық қазына жанынан құрамына парламент депутаттары ұлттық кәсіпкерлік палата өкілдері кірген қордың активтері мен нысандарын сату жөніндегі комиссия жасақталған жекешелендіру шетелдіктердің де қызығушылығын тудырып отыр ұсынылн қырық 43 нысанның 27-сі артықшылықтарына орай конкурсы сатылған нысандарға е болған азаматтардың 24-ті жеке тұлға 16-сі шетелдік заңды тұлға бір өзге ел азаматы екі кәсіпкер ал желтоқсанның екінші жартысында кегок акциялары сатуға түспек фариза шәмші бауыржан кажіканов алматы телеарнасы астанадан